Бәйдібек ауданы Таңатар ауылында шағын наубайханада күніне 400 нан пісіріледі. Ас атасын әзірлеуді кәсіпкер әуелі үйінде отырып бастаған. Қазір мемлекеттік бағдарлама арқылы ісін ілгерілетіп отыр. Шағын кәсіптің шырайын келтіріп отырған жанмен әріптесіміз әңгімелесіп келді. Таңатардағы кіп кішкентай наубайханада қызу тіршілік. Шағын нысан ішіндегі жоғары температураға қарамастан Нұргүл Жарықбасова дүкен иелері мен қарапайым халық күтіп отырған ыстық нанды дайындап үлгеруге асығуда. Ол бұл істі әу баста үйдегі 4-5 пештен бастаған. Қазір қос үлкен пеш сұранысты өтеуге жарап тұр. Мына аудандағы 5 магазинге өткіземіз. Үйде сұранысқа ие. Шанстарын әлде де өте алмай жатырмыз. Бұдан да үлкен пештер алып. Наубайханадағы екі пештің құны 600 мың теңгеден асады. Ал ғимаратты кезінде атасы салған екен. Қараусыз қалған нысанға жұбайы жөндеу жұмысын жүргізген соң тәп-тәуір наубайханаға айналыпты. Нұргүлдің жанында зейнет жасындағы ауыл тұрғыны көмекші әрі жұмысшы болып жүр. Үйде қарап атқаннан гөрі әйтеуір осындай кішкене тырысып жүргеніміз дұрыс па деп ойлаймын. Айтады ғой, еңбек етсең ерінбей. Тойат қарын тіленбей деп, алашығам үшін осылай әйтеуір жүрмін. Жақсы ғой осы тірліктер істеген. Өзім бұрында өзім келіншек болған кезде сондай пирожки нан пісіретін едім. Соларым есіме қайтадан түсіп жатыр. Нұргүлдің наубайханасында піскен нанды жұрт таласа тармаса алып кетуде. Жазда сұраныс тіпті көбейеді дейді келіншек. Кәсіп иесі мемлекеттен қайтарымсыз көмек алғалы істерінің ілгерілей түскенін айтады. Енді ол түрлі тәттілерді пісіруге ниеттеніп отыр. Бағдәулет Анарбай, Медет Пірәлі, Түркістан 24.